Астанада арбадағы биден республикалық чемпионат өтті. Жарысқа еліміздің 11 аймағынан келген 500 спортшылар қатысты. Мүмкіндігі шектеулі жандар бірнеше бағдарлама бойынша өзара мықтыны анықтады. Әсіресе елордалық жігер спорт клубының мүшелері жақсы нәтиже көрсетті. Олардың еншісінде 5 алтын, 3 күміш және 2 қола жүлде бар. Атап айтқанда, комби стандарт аталымы бойынша бірінші орын Ардақ Отырбаев пен Айдана Бегленоваға бұйырса, Артур Ли және Асыл Коканова жұбы екінші орынды еншіледі. Үздік үштікті Мақталбек Сейдуали және Қарлығаш Тындабекова жоба түйіндеді.